Қазақстан коррупциямен күресуде, ал ауыл Балаңды алып шықсай, менің баламмен күреседі. Күрестірейік екеуін, қызық болады. Күресесің ғой, ә? Бол, жеңіп қой, шақыр. Әлемдік дәрігерлер түрлі ауруларға шипа іздеуде. Ей, ештеңе алмай, жылама, ма, тамағың басып беремін қазір. А де, а де, аха. Әлемде құйылмалы балмұздақтар өте көп, ал ауылда Ырғыңдамай, кесе құйып таста, сосын жейсің мороженое. Алып кел ана халқыңды, суға салып кел. Әлем бала құқығына өте қатты қарайды, ал ауыл болса Папа, папа, Ей, не? Туалетке далаға шығып келе қорқып жатырмын. Ой, сор, қорқақ ай, бұл жайға беріп жіберемін сені бар ғой, ә? Ана шылапшынға шаптыра салшы бар. Қазіргі таңда бургерлер өте көп тараған, ал ауылда болса Е, қатын, жеті желпек таратшы көршілердің бәріне. Жаман түс көрдім бүгін. Аталарым шақырып жатыр. Бармаймын мен оған. Әлемдегі ең мықты көріпкел Ванга, ал ауылда А мынауың мал болмайды. Аңырсып жатыр ғой. Соя сал бұны. Сөйтіп келдік, там бәріміз бардық та. Е, бажа, суық болсам болады ма тез? Сосын? Е? Сүлгі пүлгі бәрін айтып қоямын, Диана дайындап қойды. Жоқ, ей, айтпай ақ қой Дианаға. Айтпай ақ қой. Сен өзіңнің сүтің саған су деген жоқ па? Е, бар ғой іште сүлгі жетеді. Иә? Онда айтпай ақ қой, онда өзің түсе саламын, тез тез түсіп шығамын ғой. Мынау менің сүлгім ғой. О, бажа, шықтың ба? Иә, бажа. Сен тамақ ішіп ал. Мен қайта беремін, бажа. Хайбай басылып кетіп тұр, қайтып кетейінші. Е, хайбай емес, тамақ дайындап қойдық қой, ыстық қылып тамақ ішіп алайық. Е, жоқ, е, бажа, тамақтың ішіне бірдеңе араластырып жеп, қайта беремін, бажа. Е, қайтқан несі бар, жынды ма? Хабарласамыз, бажа, иә? Не дедің? Алло, Сыдық, оңбаған айлығын сұтпа айтпайсың ба? Көп сөйлемей ана пияз, картошка, сәбіз, ет алып кел үйге, ана айттап келгендер күтейік. Ұн бар ма вообще үйде? Иә, иә, қалғандарының бәрі бар. Ей, білдім ғой мен. Бүгін менің күнім ғой, жігіттер. Кім? Неменеге шулап кеттіңдер сендер? Аузыңды жап вообще. Бәріңе. Паш. Кім? Шш, наурыз көже ғой, ұйықтап жатыр. Бір жылдан кейін бірақ тұрады, шуламаңдар. Мхм, вообще, неғылай жуып дайындала беремін мен? Ұмытып кеттім ғой, күріш ала кел, күріш, күрішті ұмытпашы аға. Сезген мен жігіттер, білген мен. Бәсе, бұлар менсіз қалай қонақ күтейін деп отыр деп қоямын. Вообще, Че там, қазанға май құя берейін ба? Не, огурцы мен помидор көбірек ал. Жолдан магазиннен айран ала сал, үйдегі айран ашып кетті ғой. Айран? Пловқа айран қосып жейін деп отқан шығар, қаяқтан білесің? Құржу. Сізді көрмей қала ма деп тығылып тұрған ғой мына жерде. Ешек, айуан здесь. Ана көрші Наташаның итін неғып талап тастағансың? Өзі ғой маған деп қарап тұр ғой өзі. Еш қараса болып талай бересің ба? Не, таладым да барып, университетадай құлағын тістеп жұлып алдым. Қан құлағы енді. Үйге іліп қойдым ғой, кіре беріс жерге, үйді қабаған болсын деп. Ей, ешек, топас, миы жоқ. Еш, бір миы кірмейтін болды. Ана холодильниктегі пиволарды кім ішті? Мен сіз сыйлаймын ғой, сіздің затыңызға тиіспеймін ғой мен. Ей, лимонад екен деп қалдық. Ей, ешек, үшеуін ішесің ба лимонад екен деп? Мұздай әдемі болып тұр екен, арт-артына әдемі кетті ғой еще. Құрт шешел қойып қойғансың ғой өзің. Іші бір, іші. Іші, ана магазинде заттар кім ұрлап жүр? Көрші магазинде жалып жасап жатыр ғой. Ол Бағдәулет қой ұрлаған, мен ұрлаған. Ей! Мен әшейін сағыз ұрладым, болды. Ей! 2-3 теңге ұрладым, болды қасына сағыз. Ей! Қой шаға. Е, бері кел бері. Карлсон, Карлсон, мне собаку подарили. Мен саған күлдім. Маған күлген жоқ. Ямада кудасай? Глубоко. Жаным. Брат, 5 сағатын тағып көрейінші, брат. Қойшы. Е, бере салшы. Мә. Болды, керек емес. Көзім тырысып қалды. Күнге қарап, ана құмнан құм сағат жасап алып, өзім уақыт қарап жүремін. Қарным ашып тұр, мен магазиннен барып бір нәрсе алып келдім. Маған да бірдеңе алсайшы, ана. Артық ақшам жоқ, мен 200 ақ теңге бар, сэндвич алайын ба? Керек емес бұл. Көзім тырысып қалды, аштан аш жүремін. Как раз бір күн қарызым бар еді, ораза, соны ұстаймын. Класстастарды үйге шақырып жатырмын, саған айтуды ұмытып кеттім ғой, үйге келмей. Бармаймын. Неғып айтпа? Көзім тырысып қалды. Ұмытып кеттім деп тұрмын ғой. Класстасың емеспін мен, 9С-да оқығанмын. Ондай жоқ қой, ондай 9С. Бар сондай. Кеше достарымызбен короче жиналып Қапшағайға барамыз ғой. Суға шомылдыңдар ғой? Иә, бір тыңдашы, брат, айтып тастайын, иә. Сөйтіп магазинге кіріп анау мынау алып. Шашлык алдыңдар ғой? Тыңдашы, айтайыншы, иә. Сөйтіп Қапшағайға барып шешіп, мен суға кірейін деп жатсам. Аяғың тырысып қалды ғой, иә? Жоқ, бля, көтім тырысып қалды бұл. Айтпаймын бұл. Айтса енді. Өзің әрі қарай угадать етіп ал. Let's go. Идём. Жігіттер, сендер шешіңдер ма? А, каз, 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 каз. Каз, каз, каз. Каз, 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 каз. Каз, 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 каз. Қазір решить етеміз. Қазір сендерге хана болады, жігіттер, қазір. Қаз, қаз. Қаз, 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 бәрі болады, қаз. Е, міне. Че там? Көттеріңді айырамыз қазір. Ема, мына үшеу ма не? Каз, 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 каз. Қолы бос кезде тикток көретін Марат аға. Немене дейді? Арқылы айына 10 миллион теңге тауып жатырмын. Дәл солай сен де менің тегін мастер-классыма қатыс. От тапсың. Насколько Касым-Жомарт Токаев смотрел... Токаев? Токаев емес қой, Тоқаев қой, о ғой, атаңа нәлет ау, о деген әріп жоқ па алфавиттегі? Әдемі келіншек екен, айналайын. Комментарий жазайын. Соска. Салат жейсіз ба? Қандай салат? Сікіп салат. Көргенсіздер. Cuánto nada cuesta tanto como tener el cielo entre mis manos y no ver a quien